Бес ауыз сөз. Ең бірінші, Алланың жіберген әр сынағына шүкір ет. Ең бастысы, денің сау, аяқ-қолың сау. Өмір бір-ақ рет беріледі, ал мүмкіндік көп. Тәубеңе келіп жүр, тәубешіл пендесін Құдай да сүйеді. Өтіп жатқан өміріңе шүкір ет. Сенен де қиын жағдайда жүрген адамдар бар. Әр атқан таңыңа тәубе, батқан күніңе шүкір де. Ол ғажапты көре алмай жүрген зағиптар қаншама. Екіншіден, айналаңа сүйсіне, тамсана қарайлай жүр. Осы тіршілікке ғашық болып ғұмыр кеш. Бұл жалған уақытша ғана. Көкірек керіп тепсіне берме. Қандай мықты болсаң да, көкірегіңді көр топырақтың зілі басатынын ұмытпа. Бұл 5 күн жалған өмір. Өзгемен алысып жүргенде өз бақытың мен уақытыңды өткізіп аласың. Шаршадым деме, ол күпірлік. Шаршағанды көрсетейін, білмей жүр екенсің деп, бейнетіңді еселей берсе, не істей аласың? Үшіншіден, басыңды қандай бұлт шалса да тырс етпе. Құдайдың дегені, Алланың пешенеге жазғаны бар, қашып құтыла алмайсың. Жыланып жала жауып, жауласа берме. Бәрі көкте жазулы тұр. Шыр айналдырып әкеліп, өзіңнің басыңа бір күні барлық жақсылықты үйіп төгіп бере салады. Немесе қалың сорды. Алланы зікір қылып, жүректі де, жаныңды да тыныштандыр. Аласы ұрма, жанталаспа. Ешкімнің нақақ көз жасымен наласын арқалама. Жалғыздың үнін Құдай ғана естиді. Мен жалғызбын деп қамықпа. Төртіншіден, жамандыққа жақсылықпен жауап бер. Кектеніп, өшпенділікпен өмір сүру, өз туған перзенттерінің тамырын өз қолыңмен шапқанмен тең. Өз сәтсіздігің мен бақытсыздығыңды өзгеден көрме, өзіңнен ізде. Жасаған жақсылығың кей пенделерден жамандықпен қайтады. Оған сен дайын бол. Бесіншіден, үлкен жақсылықпен байлық келерде Алла сен аямай сынақ қалады. Төзімің мен шүкіріңнің салмағын байқайды. Аспаннан 60 түрлі бәле жауса да Құдайдан үмітіңді үзбе. Пенделер адасады, шатасады, ұрысады, қырылады. Ақыр соңында өзгеге не қылды? Соны өздері арқалап қайтады. Құдайсыз қурай да сынбайды, қар да жаумайды. Ендеше ауырды да, жеңілді де көтере біл. Егер ішкі әлемің тар, қараңғы қуыс болса, онда сен бақытсызсың. Бүкіл әлемнің байлығын алсаң да, жан дүниеңде тыныштық болмаса, онда өміріңнің де мәні болмайды. Жалған бақытты сомдайсың. Себебі өзіңнен өзің ешқашан қашып құтыла алмайсың. Өміріңнің соңына дейін өзіңмен боласың. Адам дүниеге келгенде жалғыз келеді, өлгенде де жалғыз өтеді. Егер сен бақытсыз болсаң, айналаңа да бақыт, қуаныш сыйлай алмайсың. Егер адам өзіне құрметпен қарамаса, басқа адамға да шынайы құрмет көрсете алмайды. Егер өзіңді осы Алла жаратқан болмысыңмен жақсы көрсең, басқа адамдарды да жақсы көре бастайсың. Адамдарға мейіріммен қарап, жақсылық жасауға құмартып тұрасың. Сен әлемге жүрегіңді ашсаң, әлем де саған жүрегін ашады. Адамдарға жақсылық жасау арқылы өзіңді шынайы бақытты сезіне бастайсың. Жүрегіңе иман ұялай бастайды. Пейілің мен ниетің дұрысталған сайын, Алланың да саған берер рызығы мен несібесі көбейе түседі. Әлемді өзгерту үшін ең бірінші өзіңді өзгертуден баста. Сонда сенің оң өзгерісіңе қарап, басқалар да сенен үлгі алады. Неғұрлым көп адамға жақсылық жасасаң, саған да қаншама адамдар жақсылық жасайды. Өмір деген бумеранг. Істеген ісіміздің бәрі өзімізге қайтады. Құрметті тыңдарман, ақпарат сіз үшін пайдалы болса, каналға жазып, лайк басуды ұмытпаңыз.